Көктемнің нағыз тасқыны еліміздің солтүстігі орталығы мен батысын ойрандап жатыр. Әсіресе Ақтөбе облысындағы жағдай қиын, аймақта төтенше жағдай жарияланды. Өткені Қызылсу облыс орталығының өзін басып қалды, мыңдаған тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Қазіргі таңда Ақтөбеде 10-нан астам шағын аудан әлі де суда тұр. Барлығында жарық пен газ беру тоқтатылған. Алыстағы ауыл аймақты айтпағанның өзінде жергілікті билік облыс орталығының өзін тасқыннан қорғауға дайын болмай шықты. Тасқыннан зардап шеккен жұрттың жайын тілшіміз Жаңалға Хаш айтып берсін. Қазір Ақтөбеде қайық қатынас құралына айналған тұрғындар осымен су басқан үйлерінен дүние мүліктерін құрғаққа шығарып жатыр. Қазір Ақтөбеде мыңға жуық үй осындай жағдайда, яғни белуардан суда тұр. Қарабастарын әрен құтқарған жұрт бір түнде топан су баса деп мүлдем күтпегендерін айтады. Су басуға бірнеше күн бұрын қалар кесіндегі Ақтөбе және Сазды су қоймаларының шлюзі ашылуы себеп болған. Осының кесірінен мыңға жуық үй су астында қалса, бес шаңырақ мүлдем қирап қалған. Әсіресе Вохр, Махамбет, Сүт сауыты және Кірпішті ауылдарында жағдай қиын. Ол жақтағы су деңгейі кем дегенде 2 метрге жетеді. Кешеді кейін, мына осы кейін кетіп қалды. Кейіндер алып жүргенде, лапытаға қорыққан тосақ. Бәрі суға кетті. Бол кіріп, үй бәрі суға кетті. Не масқара, кім, ешкім, ешқандай МЧС келген жоқ, милиция жоқ, не жоқ тіпті. Тіпті суға жүзіп кетсе де ешкім шаруасы жоқ тіпті. Мынау не масқара? Ақтөбенский моренің суын бізге жіберіп жатыр. Масқара емес пе? Алдын ала соны ескертпей ме? Қар еріп жатқан жерде жаймын деп жібере бермей ме? Бір күнде неге жібереді бізді? Өлтірді ғой халықты. Миллиондап салған үйіміз ғой кредитке. Әлі кредитте отырмыз міне. Ал су қоймасына жауапты мекеме басшылығы суды жібермеске болмады деп ақталады. Өйткені су деңгейі күн санап көтеріліп, бөгеттердің бұзылуы қаупі төнген көрінеді. Суды жібереді, өзінің жобалық өлшемін толтырғаннан кейін. А біз оның алдында қайта алдын ала жіберіп, соның өзінде қазіргі ауа райына күшіміз кемей тұр. Жұрт кенеттен су келерін ескертпеді деп айыптаған құтқарушылар керісінше тұрғындарды кінәлап отыр. Олар ең бастысы адам шығыны болмағанына шүкіршілік етуді сұрайды. 100% дайын болдық. Соның арқасында қазіргі таңда барлық алдын алу шараларының жасалуының арқасында бүгінгі таңда бірде бір адам суға кетіп қайтыс болған жоқ. Ең бірінші біздің жетістігіміз сол деп санау керек. Ол өзеннің ұлтанында тұрған үйлер. Өзеннің ұлтанында құрылыс салуға болмайтынын өздеріңіз білесіздер. Сондықтан ол болып жатқан нәрсе. Шенеуніктер суға кеткен мыңға жуық үйдің саяжайда салынғанын айтудан жалығар емес. Дегенмен ол жердің қала орталығын айналып, саяжай шоғырлыларының әлдеқашан бір-бір ауыл болып кеткенін жақсы біледі. Енді тұрғындар осыны өтемақы төлемес үшін атқамінерлер сылтау қылмаса екен деп қорқады. Қазір тасқынға байланысты құрылған комиссия өз жұмысын бастаған. Жаңалыға Хаш, Мирабек Симанов, КТК, Ақтөбеден.